Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, армысыздар, қадірменді көрермен. Эфирде Емен жарқын бағдарламасы. Студиямыздың бүгінгі қадірменді қонағы белгілі жазушы, Қазақстан жазушылар одағы басқармасының мүшесі, филологияның докторы Нұрдәулет Ақшымырза. Нұрдәулет аға, арнамызға қош келдіңіз. Енді сіз дүниеге келген Тарбағатай табиғаты бір өте бір сұлу жерлердің бірі. Әркімге өзінің туған жері жер ұйығы десек те, шығыстың өзен көлі, қарағайлы, шыршалы таулары бір айрықша бір көркем еді. Сондай бір қарасаң көз таймайтын, сондай бір әсем табиғаттың аясында дүниеге келген адамның сұлулыққа іңкәр болып өспеуі мүмкін емес деп ойлаймын. Жалпы осы сұлулықты, сол бір әсемдікті сіз қай жасыңыздан бастап сезіне бастадыңыз? Бір-екі деталь есімде қалыпты. Адам өмірге келгеннен кейін алғаш көзін ашқан кезі мен киіз үйдің ішінде көзімді аштым. Қарасам, айналамда қыбырлап ақ қалат адамдар жүр, ауырып қалған екен. Соны ана мені жазып, есімді жидырғанда мен бірінші рет шалқамдан жатырым, шаңырақ алқыр аспанды көрдім. Көк пен көк аспан. Бір жақ шетінде ақырын жылжып, ақ мамық бұлт кетіп бара жатты. Сол есімде қалыпты. Екіншісі сол келесі жылы болу керек, киіздің ішінде ұйықтап қалған екенім бір әсем әуенмен ояндым. Жан дүниемді тебіренткен әуен. Бір кісі Адам, баласыз ғой кезде. Баламын. 3 жастар ма екен? 3-4 жасар кезім жаздың күні. Домбыра тартып отыр, домбырамен бір ғажап әнді айтып отыр. Сол ән есімде қалыпты. Кейін мен сол әнді іздедім екен деп. Екен. Өзі-өзі айтты. Енді олар бір керемет әнші емес, бірақ ана халықтың ән құдіретін жеткізген қарапайым дауысымен сол мен санамда жаңғырып қалды. Әсемдікті осы екі түрін көрдім. Кейін ол әнді естідім, таптым, сөйтсем мынау кейін жиі айтылып жүрген дайдиды әуені мен алқоңыр ән екен. Сол әуен есімде қалған, сөзін ұқпаймын ғой. Бұл кейін бір естіп ойпырай, мынаны мен сәбилік кезде алғаш осы сүйсінген әнім осы еді ғой деп соған. Соны осы күнге дейін сол әндерді іздеп, кім айтса да рахаттанып тыңдаймын. Енді мынау адам бойында қандай да бір қабілет, оған алдымен енді Алланың берген қасиет екені белгілі ғой. Енді біз сол табиғаттың әсері қандай? Жалпы сіздің шығармашылығыңызға осы әсем табиғаттың әсері қандай болды? Әсері тікелей ықпал жасады деп айтуға болады. Бұларды енді айта кету керек, мынау шығыс Қазақстанда Алтай және Тарбағатай таулары бар. Екеуін Зайсан көлі, Қар Ертіс өзені бөліп жатыр. Екеуінің табиғаты бір-біріне онша ұқсай бермейді. Ұқсас жерлер де бар, бірақ айырмашылықтар да бар. Тарбағатайдың солтүстік жағы ғой, енді оңтүстік жағы мына Қытай мемлекетінде. Біз сол жерде өстік, солтүстік жағында сонда жақсы-жақсы тоғайлар, бұталар, жақпар тастар, өзен көлдер бәрі сол болатын. Сол әсер еткені, мысалы, мынау жайлауда жүрген кезіміз, әкем мал бақты, жайлауда жон дейді Тарбағатайдың биік жағы. Сол жайлаудағы бір әсем табиғат, ол да балалық кезде маған сол санамда жаңағы тасқа қашылғандай болып қалып қойды. Өйткені көгілдір аспан, сонан кейін тез арада ұйыса келетін қара бұлттар, және күн күркірейді, күркірегенде біздің жақсы шатырлады дейді, өйткені тасқа, тура қасыңа найзағайлар түседі, сол кезде шатырлаған деп есептеледі. Ана жаңғырғады ғой, таспен жаңғырғады өте қатты. Сонымен бірге анау сары гүлдердің арасында жоғары қарай өрлеп бара жатқан қой малы, етекті ойнап жүрген балалар, қызылды жасылды киінген адамдар осындай бір әсемдік, ол да санада қалып қойған бір жағдай болды. Сол өмір бойы маған бір рухани азық болып келе жатқандай көрінеді. Керемет енді. Қазақтың дауылпаз ақыны Сәкен Сейфуллин шалқыған біздің жақтың көлдері бар, ағашты биік таулы жерлері бар, өзен су көлдер жайлап тау қыстайтын меймандос берекелі елдері бар деген екен енді. Табиғаты керемет, Тарбағатайдың да, Тарбағатайдағы жұрттың да тыныс тіршілігін білгіміз келеді. Елден шалғай жүрсеңіз де сол жаңағы алтын бесік өлкеңізге бір ат басын бұрып тұратын боласыз. Әрине, барып тұрамын. Барып тұрамын енді. Кейде мына ауыл деген кезде көп адамдар біздің жасымызда бізден де кішілер ағайын туғанды сақылап барады. Ана жерде анам қалып еді, ағайымыз бар еді, бір жеңгеміз бар еді деп соларға қонаққа барып жатады. Менде енді ет жақын туысым жоқ. Былай жамағайындар бар, немере туыстар бар, солардың үйіне барасың. Бірақ біраз өмірден кетіп қалған жас түскен келіндер танымайды. Сонда да мен туған жерге барамын. Сол жерде түсінетін қарапайым еңбек адамдары бар. Жаңа немере туыстар, жиендер, бауырлар бар, солар ой Нұраға келіп қалды ғой деп ескі бұзылып тұрған машинасымен немесе трактормен алып жаңа табиғатты аралатып әкеледі. Сіздің мынау жүрген жеріңіз көрсеңізші, аунатып алайық сізді деп.
малдарын сойып тастайды, енді ол екі бастан болатын шаруа ғой. Сөйтіп бір арылып, рахаттанып, әңгімелерін тыңдап қайтамын. Ескі әңгімелер тыңдауға адам бір құлшыныс танытады. Ескі әкеңнің, шешеңнің көзін көрген адамдар да ықыласын ауады, соларды көрсем деп. Сонда бір көңіл күймен өзімше бір еркалық көңіл пайда болады ғой, сөйтіп өзімше тебіреніп қайтам ғой туған жерден. Рухани бір азық алып қайтам дейсіз ғой, бірге азықтан қуаттанып қайтам дейсіз ғой. Енді мынау сол қарағайлы өлкенің мына қазыналы қарттары бар ғой енді. Сол қарттардан, сол қариялардан, сол ақсақалдардан алған өнегеңіз қандай аға? Осы халқымыз сол кісілердің өнегесі болу керек. Ең бірінші қарт дегенде өзімнің әкем еске түседі. Менің әкемнің 63 жасында өмірге келген. Мен есейіп, ес білген шоғысы 70-тен асып кетті. Шешем әкемнен көп жас кіші әйелі болатын, мен содан өмірге келген, бала болмай жүріп, сол алдыңғы шешеміз, мен шешемді алып берген екен шынын айтқанда. Қарт ақсақал перзентсіз өтпесін деп. Мен бұл туралы жазған «Зар өткен перзент» деген шығармам жұлдыз журналында жарияланды. Жақсы пікірлер айтты, бірақ әлі кітапқа шыққан жоқ, соның ішінде нақты жазылған. Сол кісілердің әңгімелерін тыңдап өстік, және біз бір бақытты кезеңді бастан кешірдік қой деп ойлаймыз. Алғашында сол ауылдан 4-5 шақырым жердегі бір шағын үйлі ауылда тұрдық, колхоз орталығынан сонда ана. Енді тіпті электр жарығы да жоқ, ток та жоқ. Сонда кешке қарай жиналып жұрттар әңгімелерін айтады, жаңағыдай домбыра шертіледі. Солардың айтқан әңгімелері, ақылдары, бір-бірін айтқан қалжыңдары тіпті, өзінен жас кіші жұмысшыларға айтқан адамдар, жұмысшы адамдарға айтқан әңгімелері, соның бәрі менде құлақта қалып қойыпты. Сонымен бірге ертегілер, енді айтады, аңыз әңгімелер, енді біз ол кезде жанрына жата алмаймыз ғой. Кейін есейе келді білдік. Мына айтып отырған әңгімесі халықтың ертегісі, мынау айтып отырған әңгімесі өздерінің бастан кешкендері, ата-бабалардың бастан кешкендері екен деп сөйтіп, солардың мынау ел аузындағы сөздер, ұлағатты сөздер, солар бәрі бойға жинала берді. Еріксіз жиналды, мен ғана емес, менің құрдастарыма, қатарларыма жиналды. Әкем өзі Бәбиқан момындау, бірақ әңгімешіл ақжарқын кіші еді. Кісіге зияны жоқ. Әкемнің інісі Қайса ақсақал, ол әңгімешіл, өзі палуан, өзі адуындылау адам болды. Сол кісінің көп тыңдайтынбыз. Және сол кісінің үйіндегі шешеміз, Ұншай апамыз да әңгімешіл болатын. Үйден көп шықпайтын кісі, кейбір қызықты детальдарды сол кісі айтып отыратын. Ана кісі малға андамында кетеді, біз сол жаңағы апалардың қасына барып, тыңдағанда сол балаларға сол шағын әңгімелерін айтып отыратын. Міне осындай үлкендердің сөздерін тыңдап өстік. Сіз енді мынау журналистиканың жүгін көтеріп жүріп, яғни мынау баспа саласында істедіңіз, мерзімдік басылымдарда жұмыс істедіңіз, сөйте жүріп мына проза саласына қалам тербедіңіз енді. Кім кімге болса да өзінің ең алғашқы дүние келген шығармасы ыстық болады. Сіздің ең алғашқы шығармаңыз қашан жарық көрді, және ол қалай аталды, қайда жарық көрді? Өте орынды сұрақ. Негізінде ол шығармалар жарық көз емес бұрын мектеп қабырғасында жүргенде жаздым, өлең де жаздым, әңгіме де жаздым, бірақ еш жерге ұсынбадым. Ең бірінші 9-шы сыныпта оқып жүргенде бір сықақ өлең жазып аудандық газетке жібергем ғой. Сөйтсем жарқ етіп шығыпты. Әкемнің атымен жібергем, әкемнің аты бар, Нұрдәулет Бабиханұлы деп жарқ етіп шығып, жұрттар мені құттықтап аудандық газетке Ленин туы деген. Бұл енді сол мектеп көлеміндегі, мүмкін ауыл көлеміндегі әжептеуір оқиға болды. Ол кезде баспасөз аз, кезде бір кішкентай шыққан нәрсенің өзіне жұрттар назар аударатын еді ғой. Ал республикалық басылымға студент болып жүрген кезімде, яғни Қазақтың Абай атындағы педагогикалық институты, қазіргі университет, соның үшінші курсында оқимын, филология факультетінің «Лениншіл жас», қазіргі «Жас алаш» газетіне шықты, «Қиянда» деген әңгімем. Оны шығарған сол газеттің басында отырған бөлім меңгерушісі Оралхан Бөкей болды. Сол кісіге ұсынған, қалай екенін білмеймін, қолмен жазып ұсынғанбыз ғой, тіпті машинкаға да басылмаған. Ол менің қолтаңбам онша мықты емес, соны оқып шығып, келесі жолы барсам сол мынау әңгіме жарады дейді. Қасында менің ұстазым Қасен Әдібаев отыр екен. Сол кісінің көзінше екеуі сөйлесіп отырдым, мен түрегеп тұрдым. Кабинеттері шағын, сол әңгімені бөлмей тыңдап тұрып, Оралхан өзі мінезі қызық кісі еді ғой. Біліп тұрып айтты, неге келдің деп. Бір әңгімем бар еді деп едім, сен осындайсың ғой, сен жазушысың деді бірден маған ол кісі. Сосын ұстазыма қарап айтты, мынау бұл менің шәкіртім деді. Сіздің шәкіртіңіз жазушы шығады болашақта деді. Сол сөзінен кейін бір ай, бір жарым айдан кейін жарқ етіп шықты. «Қиянда» деген әңгіме. Әдебиет әлеміне сол Оралхан арқылы мен жарқ көрдім. Иә, алғашқы ресми түрде баспасөзде пікірді маған Бердібек Соқпақбаев айтты. «Арман қанат» деген жас жазушылардың бірінші кітабының алғы сөзінде 2-3 жасты атап кеткен екен бөліп. Соның ішінде менің есімім жүрді. Сіз енді балалар әдебиетіне де көп қалам тербеген екенсіз.
Иә, соның ішінде мысалы балалар елін бағындыру, адам қорыған көл және басқа да осы сияқты балаларға арналған шығармаларыңыз бар, балалардың жаңа көзайымына айналған. Бірақ енді біз білеміз, балалар тақырыбына бір қалам тарту бұл ең қиынның қиыны, оның балалардың жүрегіне жол табу мысалы оңай емес. Өте орында, енді балалар тақырыбына бала болып келдім. Басында айтып кеттім ғой, бала кезімде өлең жаздым, 12 жасымда сол мөлшерде, сол шамада прозалық туындыларды да жазыппын, бірен саран. Әрине прозалық туындылар болғаны, бала олар өмір жазылады. Бір сынық шана туралы жазғаным бар, бір кейіпкерді ойдан шығарып, бірақ атын ойдан қойдым да болған оқиғаның негізінде. Сосын тағы бір шығармаларым болды балаларға, бірақ жерде жарияланған жоқ. 9-шы сынып оқып жүргенде осы мен неге повесть жазбайын деп бір повесті жазуға бел бұғдым, жаздым. Бірақ оны повесть қылып жазғанмен үлкен панорамаға алып, аяғын аяқтамадым. Аяқтамаппын. Қалып қойды. Бірақ кейін бір балаларға арналған шығармаларға осындай бір әңгіме керек болды. Жаңа повесімді қарасам, бұлай келеді екен жобаға. Үстін жөндеп, бүгінгі күннің бір екі проблемасын қостымды, соны редакторлар ұсындым, кітап редакторларына. Мынау қалай екен деп. Бір таң қалғаным, кітаптың редакторы оны ешқандай редакция емес, сол алып кітапқа жіберіпті. Мен сол 9-шы сыныпта жазғаным кәдеге асты деп өзім қуанамын. Сондықтан мен еріксіз келдім, өйткені бала кезде жаздық, баланың психологиясын білеміз, өзімізде ойнадық, балалармен араластық. Сондықтан балалық шығармаларды былай жазып жүрдім. Кейін мені балалар жазушына, жазушы ретінде танытқанда кейінгі шығармаларым болды енді одан кейін. Есейгенде мына әдебиетті жақсы танитын кезде жазған дүниелерім болды. Абдулла, балалар тақырыбына барған жазушылардың бір саны аз ғой енді бізде. Менің өзімше соның бір екі себебі бар сияқты. Біріншіден бұны қомсынатын сияқты болып көрінеді осы тақырыпты. Екіншіден осы тақырыпқа тісі батпайтындай болуы мүмкін. Дұрыс ой. Көбі мысалы балалар жазушысын қатарға қосқысы да келмейді. Олар мына сөздің мәйегін жете түсінбеген, сөз өнерін өз деңгейіне меңгере алмаған орта қол қарамгерлер болуы мүмкін деген бір күдік бар. Кәдімгі байсалды прозаны жазып жүрген кісілерде. Сонымен бірге үлкен прозадан жаңағы жетістікке жете алмай балалар прозасына ауысып кеткен дегенде ойлар болады. Ал енді мен сияқты кейбір жазушылар сол жастайынан балаларға жазып бірден көрінбесе де әйтеуір ақырындап сол балалар жазушының танылған қаламгерлерімізде арамызда кездеседі. Негізінде балалар жазушысы болу үшін балалардың жан дүниесін түсіну керек. Өмірге баланың көзқарасымен қарауға тура келеді. Баланың ересектің емес. Оны ересектің көзқарасымен қаралған, бірақ балаларға арналған шығармаларды бірден сезесің. Мысалы, біз сияқты тәжірибелі кісілер сезеді. Ақыл айту, жаңағы баланың көңіліндегі бір психологиялық сәттерді аңдамай қалу, этнографиялық мәселелер, ата-анамен қарым-қатынас, құрбылармен қарым-қатынас деген неше түрлі шетін жағдайлары бар ғой. Соны белінен басып тура жазып жіберу. Бұл енді ересектің көзімен қарау. Сондықтан мүмкін ондай шығармалар қалай қабылданатынын білмеймін. Мен өз басым ондайларды тікелей қабылдай алмаймын. Негізінде баланың шығармасын бала болып оқу керек. Бала болып жазу керек, бала болып оқу керек деп ойлаймын. Қоғам түзеу де баланың тәрбиесінен басталады ғой енді. Әлбетте, әлбетте. Яғни ол мысалы әдебиетімізде балалар тақырыбына жазылған көркем дүниелер біздің мына қоғамымызды түзеуге де өзінің бір үлесін қосады деп ойлаймыз енді. Иә, әлбетте, оны кішкентай баланы тәрбиелеуге әдебиеттің өзі үш функциясы бар деп айтылатын кезінде. Жаңа көркемдік функциясы, танымдық функциясы және тәрбиелік функциясы үшінші функциясына келеді. Міндетіне кіреді енді. Енді қазір енді мына Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтында сіз қызмет істейтін бөлім тәуелсіздік кезеңіндегі әдебиет және көркем публицистика деп аталады екен енді. Алты тәуелсіз қазақ елінің қалыптасу кезеңіндегі мынау халқымыздың жан дүниесіндегі мынау өзгерістер әдебиетімізге қаншалықты арқау болды деп ойлайсыз? Болып жатыр. Қазіргі әдебиет шығармаларда, мына әсіресе прозамызда жан дүниесіндегі өзгерістер жақсы көрініс тапқан. Бірақ соны анықтап, нақтылап айтатын сыншыларымыз жетіспейді. Екіншіден, жазушылар соны былай бүгінгі заманның руханиятын көрсетіп жазғанымен кейде шеберліктер жетіспей қалады. Ниеттер, ықыластары дұрыс, бірақ шығарманы кішкене созып ала шығарма, көркем шығармаға қойылатын бір 5-6 талап бар ғой. Көркемдік факторлар бар. Соның бәрін дұрыс игере алмайды. Ниеті дұрыс, сондықтан да ана шығарманы дұрыс игере алмағандықтан соның көлеңкесінде жаңағы игі ниеттері жүзеге аспай қалып жатқандай көрінеді. Жалпы мына адамның жан дүниесіндегі мынау бұзылған адамдар туралы жазады, моральдық тұрғыдан көзқарастары шайқалған, сонымен имандылықтың күресі сол туралы жазып жатқан жазушыларымыз бар. Олардың шығармаларын әрине танып, таңдап оқу керек.
Сіз жазушылықпен бірге, журналистикамен бірге ғылымды да қатар алып жүрсіз. Бүгінгі жалпы жазушылардың арасында, бүгінгі қаламгерлеріміздің арасында ғылыммен жалпы жазушылықты, ғылыммен журналистиканы, енді журналистика мен ғылым жақын болуы мүмкін. Ал енді жазушылықпен ғылымды қатар алып жүру енді жеңіл емес деп ойлаймын. Дұрыс сөз. Бұл арада мен мысалы мына ғылымды мына қызметіме, кәсібіме байланысты алып жүрмін. Бірақ ертеден жаңа сын жазу қалыптасты да, содан кейін таныған кісілер мені сол ғылымға тартып, осы ғылымның басқасында жүрген ғылымның жанашыр ағайындар, ғылым докторлары, академиктер осы жұмысқа тартты да мені салды. Өйткені ғылымның әдебиеттанымда кадрлар белгілі бір кезде азайып кетті. 90 жылдардың ортасынан бұл ары қарай көбі күнкөріс қамымен кетті, басқа шаруамен кетті, оқытушылыққа кетті. Соған мына әдебиетке жанашытын кісілердің қабырғалары қайысып жүреді екен. Маған ұсыныс жасап осы ғылыммен айналысуға ең бірінші ниет қылған адамдар ол академик Сейіт Қасқабасов пен академик Серік Қирабаев болды. Осы кісілердің айтуымен мен ғылымға келдім және ол кісілер маған көп жанашырлық танытты. Осындай жағдайда ғылымның жүгін көтеретін, оның жаңағы материалдық қайтымын ойламайтын азаматтар керек. Соның бірі сенсің, істеуің керек деп қайрап сол жұмысқа салып жіберді. Енді оны қаншалықты істеп жатқанын ол кісілер өздері білер, басқа адамдар білер. Ал жазушылық енді басында айтқанымдай ол қанға біткен бір керектілік, рухани қажеттілік сияқты мен үшін. Сондықтан мына ғылымды жазумен бірге жазушылықты алып жүрудің қиындығы бар деген сөз орынды. Менің бір қызық жағдайым, жазушы болған кезде мен ғалым екенімді ұмытып кетемін. Оның жаңағы теориялық жағын бәрін есепке алмаймын. Жалпы жазу жазып солдан тұрғаннан кейін жазушы екенімді дереу ұмытамын. А ғылымда ол енді мына қажеттілік, түсінесің, мына шығарманы дұрыс талдау керек. Ағын ақтай, жоғын жоқтай айтып беру керек. Соны шамам келгенше айтқан болып жүрмін. Сіз зерттеген тақырыптардың бірі мына зұлмат жылдардың қазақ прозасындағы көрінісі деп аталады екен енді. Жалпы сол нәубет жылдардың, нәубет заманның ол біз әдебиетімізге, әдебиетімізде көрінісі қаншалықты, мысалы қаншалықты жазылды, қаншалықты арқау болды әдебиетімізге. Өте орынды тақырып. Қаншалықты біз оны бір ашып көрсете алдық. Сол ғылымға, осы мына институтқа алғаш келген жылдары маған сол жаңағы айтқан адамдар, басқа кісілер мына ғылыми кеңесте осы тақырыпты ұсынды, бірнеше тақырыптар ұсынды. Сосын жетекшім Қирабаев екеуміз ақылдастық та осы зұлмат тақырыбындағы жазылған шығармалар көтерілмей жатыр. Несі бар, несі жоқ деп соны кандидаттық ғылым кандидатын қорғау үшін мен тақырыпқа алғам. Содан енді сөйтсек кеңес дәуірінде деп жазылған екен, ұшқындар бар екен. Одан кейін тәуелсіздік кезеңінде екі бастан осы қазақтың тарихындағы ақтаңдақ кезеңдерді жазу жазушылардың бір мойнындағы міндет сияқты болды ғой. Азаматтық парыздар сияқты болды. Соны қолға қалам алып білек сыбанып кездескен жазушылар бар екен, солардың шығармаларымен таныстым. Кейбіреулерін бұрында оқып жүргем, соны танып талдау жасадым. Талдау жасау барысында менің көзім жеткені қазақтың басынан кешкен бүкіл тарихи қасіретті, тарихи қасіретті деуіміз керек, жазушылардың көпшілігі әр қырынан ашып жазған. Біреу аздау, біреу көптеу, бірақ бәрі де жандарын салып осы тақырыпқа келгенде бір күйзелістерін, халықтың күйзелісін, наласын ашып жазған деп ойлаймын шама шарықтарына қарай. Солардың ішінде мен енді өмірден озып кеткен Балбай Қыдырбекұлының Алатау деген екі томдық романның екінші томында осы ашаршылық көріністері өте сәтті жазылған және тарихи оқиғалар негізінде алып жазылған. Екінші Адам Екебаев деген бір жақсы жазушы болды, өмірден өтті, қоңырқай тіршілік кешіп, осы кісінің Қазына сыры деген романы маған жақсы әсер етті. Басқа да жазушыларымыздың шығармалары бар. Мына Тұрысбек Сәукетайдың жаңағы Көлеңкелер патшалығы деген бір хикаяты, сондай әр қырынан алып жазған шығармалар бар. Тіпті аты белгісіздеу, кейде атала бермейтін жазушылар, әйел жазушылар да тақырыпқа қалам тартыпты. Тілеуқор Қосыбақова деген бір жазушы замандасымыз бар. Сол кісінің осы ашаршылыққа қатысты бір повесін оқып шықтым, тәптәр ғып жазылған екен. Басқа көптеген шығармаларды айтуға болады. Енді бұндай шығармалардың біздің кемшілік жағымен қазбалаған келмейді, бәрінде де бір кемшіліктер кездеседі. Ең бастысы мына бүгінгі оқырманға сол кездің қасиетін көркем жеткізе білуі. Олар өздерінің азаматтық қаламгерлік парыздарын орындаған жазушылар деп білемін. Қазір қазақ киносының төңірегінде сын көп айтылып жүр ғой енді. Қазақфильм киностудиясында сценарист болып жұмыс істеген маман ретінде
осы мәселелер жөнінде не айтасыз? Қандай пікір айтасыз? Дұрыс, енді мен ол киностудияға баруым кездейсоқ болды. Өзі мен осы ғұмырымда бір 6-7 жерге шақырылып барған екен. Оған да шақырылдым. Бір кісіде қазақша кино жасаймыз деп, қазақ киносының ұлттық сипатын күшейтеміз деп, сол кадрлар іздегенде, сол бірнеше кадрмен бірге маған да көз түскен ғой. Маған енді ол кезде шынын айтқанда материалы жағдайымен қызықтырды. Бір сценарий өлсе, мынандай аласың, мынандай болады деп, біз сценарий жазуға да кірісіп кеттік. Кіріскенде мынау бірден менің өзіме тапсырмады. Қазанда тұратын татардың сценарийі бар екен, Нұр Рамазан деген кісі татар тілінде, орыс тілінде жазды. Сол екеуміз бірігіп сценарий жаза бастағанбыз. Бүгінгі заманның тақырыбынан оқиғалы былай жақсы. Сол бірақ үзіліп қалды. Үзіліп қалуға себеп 1996 жылғы желтоқсан оқиғасы болды. 1986 жылғы желтоқсан оқиғасы болды үзіліп қалуына себеп. Өйткені мына ұлтшылдық күшейіп барады дегендіктен жаңағы қазақша фильмдерді бәрін тоқтата бастады. Соның ішінде біздің сценариімізді де тоқтатты. Мұнда ұлттық мәселелер көтереді екен, болмайды. Болмайды деген сөз жиі айтылушы еді ғой, мынау болмайды деген. Сонымен тоқтап қалды, жаңағы редакцияны таратып, бәрімізді жұмыстан шығарып, сосын жұмыс іздеп кетуге мәжбүр болдық. Сонда бір кезеңде соқтап болды. Бірақ киноға деген жанашырлығым сол қалпында, мен көрермен ретінде қазақ фильмдерінің көптеген киноларымен сүйсіне көремін. Мына жақта бір жағдай бар. Бір кино түсіруші екінші кино мамандарының түсіргендеріне сын айтып жатады, пікір айтып жатады. Негізінде қарапайым көрермендер, сосын кәсіби сыншылар айтса деп ойлаймын. Өйткені ана кино түсірген екіншісі творчестволық бәсеке ғой, шығармашылық бәсеке бар араларында. Ананың мінін тауып жалпы көрерменге сол жағын көбірек айтып кетеді. Ал меніңше олай емес. Мысалы осы объективті бола алмайды дейсіз ғой. Объективті бола алмайтынын мен байқадым. Мысалы, үлкен режиссерлардың сын айтып жатқан кейбір фильмдер қарапайым көрермендер ұнайды. Мысалы, үшін айтсақ, телефильмде мына Күләш Байсейітова туралы фильм шықты. Аталмады, бірер сындар айтылды оған. Ал осы менің қабылдауымда жақсы фильм. Не болмаса, анаға барар жол. Біз анаға барар жолға барғанда кинотеатрда көп адамдардың пысылдаған, жаңа жылап шыққанын байқадым. Көзге жас келетін сәттер көп. Соны бір киносын шығып айтсам, онда конфликт аз ғой дейді. Теориялық тұрғыдан қарайды. Онда бірдеме жетпейді, конфликт. Мәселе конфликт емес. Көрерменге әсер етті ме? Шиеленіс бар ма, жоқ па? Сенің жан дүниеңе әсер етті. Неше балдық тербеді? Ол жақсы дүние деген сөз, көркем шығарма. Кино болсын, әдебиет болсын, сондай туынды берсе ол жақсы дүние деп бағалауымыз керек. Бір сөзбен айтқанда, қазақ киносының екінші тынысы ашылып келеді деген пікірге қосыласыз ғой? Қосыламын, ашылып келе жатыр. Енді әрине, қазіргі киноларға да ептеп сан айтуға болады. Мысалы, ұсақ нәрселерді термелеп кету, конфликтлерді көрсете алмау, ұсақты күнделікті тіршілікті көрсетеміз дейді де, моральдық, психологиялық, логикалық шиеленістерді, тарихи шиеленістерді көрсетуге кішкене бара бермейді. Терезе ашылса, іші салқын болып кетті, тамағыңды іш деген сияқты сөздер көп кездеседі. Бұндай ұсақ түйекті термелеуге қазір көрерменнің кейде шыдамы да жетпейді. Сол жағын ескеру керек. Кеше балайын келдің ғой талай жасқа, көз жетті бір қалыпта тұра алмасқа, адамды сүй, Алланың хикметін сез, не қызық бар өмірде онан басқа деген ғой анда Абай. Ол Абайымыздың сөзі. Мынау сіздің де мынау 70 деген ауылдың төбесі көрініп тұр енді. Жалпы осы бұл өмірден алған, осы өмірден алған еншіңізге көңіліңіз тола ма? Бес күндік ғұмырдың мәні мен мағынасы неде? Дұрыс айтасың, көңіл толмайды деуге болмайды. Қандай жағдайда да бір қиындықпен өмір сүрсең де, көптеген бір жолдарыңда кедергілер болып, ауырып сырқасаңда да бәрібір көңіл толу керек. Осы өмірге келгеніміздің өзі бір мереке. Енді менің көңілім толатын бірнеше жақтар бар, басқа кәдімгі жұмыр басты пенде сияқты. Ең бірінші мынау ата-анамның мені өмірге әкелгені, Алланың қалауымен дұрыс бағыт беріп өсіргені, осыған қатты көңілім толады. Кішкентайдан құлаққа келген иманды сөздер, дұрыс ақылдар сол мен ғана емес, менің ұрпағыма да жалғасады деп ойлаймын. Өйткені өзінен тараған балаларым бәрі қазір имандылық жолында, немерелерім де сол деңгейде өсіп келе жатыр. Бәрі сыйлайды, айналадағы жұртты да сыйлайды. Ата-аналарын, үлкен ата-әжелерін ғана емес, айналадағы жұртты да сыйлап, солармен санасуға үйретіп жатырмыз. Ең бастысы сосын мынау халқымыз, мемлекетіміз тыныш қой, соған да бір тәуба етіп іштей шүкіршілік етеміз. Ең бірінші бүгінгі күнмен айтқанда мысалы жаратушыны тану, сыйластық тірі пенделерін, сосын жаратушы танып соның айтқанына құлшылық қылу.
мәні мен мағынасы сонда деп ойлаймын. Сол болса, басқа үлкен мәселелерде бәрі болады. Оның кезде болса, бейбітшілікте болады, материалдық жағдайда болады, дұрыс тәрбиеде болады, бәрі осы иманлық төңірегіндегі мәселеге байланып тұр деп ойлаймын. Артынан алды жақын адамның көкейінде әттеген айлардың басым бірақ болатыны бар ғой енді. Дегенмен орындалған арманым, қолымдағы бақытым мен бағым деп нені айталар едіңіз? Бары мен бақытым осы жаңағы сөзбен жалғасып қой енді. Ең бақытымыз, сабақтасып жатқан нәрсе, соған ыңғайластырып айтуға да болады. Ең риза болатыным сол бүгінгі таңдағы өзімнің отбасыма ризамын. Келесі бір бағымыз мына тіліміздің сақталуы, қазақ тілінің. Дініміз бен тіліміз қатар жүреді деп есептейміз. Егер мен жаңа айттым ғой, егер мына заман тәуелсіздік болмаса, біз боламыз ба? Кеңес дәуірінде қандай болар едік? Кеңес дәуірінде жаңағы тезірек коммунизмге жетейік, бірақ орыс тілінде сөйлейміз деген Хрущевтің ұраны болды. Біз соған сендік, сонымен бара жаттық. Екіншіден атеизм бел алып кетті ғой. Сонда тәуелсіздіктің арқасында дініміз де оралды, халқымыз да қазақ екенін сезінді ғой. Руханиятымыз да өсті. Рухани ұлттық қазынамыз қазір ұлттық қазынамызға байланысты көп мәселелер қозғалып жатыр. Өткендегі президенттің мақаласы жаңа рухани жаңғырудың өзінен бір абзацының өзінен бір сөйлемнің өзінен көптеген нәрселер тауып алуға болады. Сол жақсы халықтың алдына қойған жаңағы программалық, перспективалық сөздерді іліп әкететін, түсінетін қайраткер азаматтарымыз көп болса деймін. Ұлтқа жанашытын, дінге жанашытын азаматтарымыз көп болса деп ойлаймын. Қолымыздағы бақытымыз, басымыздағы ең басты бағымыз әрине ол біздің бүгінгі мынау тәуелсіздігіміз. Алла енді баршамызға осы тәуелсіздігіміздің баянды болуын нәсіп етсін дейміз енді. Амин. Енді Нұрдәулет аға енді мынау бізге берілген уақыт өзінің мәресіне жетті. Студиямызға келіп мағыналы әңгіме қозғағаны үшін сізге мың алғыс. Рахмет сізге. Құрметті көрермен, бүгін студиямызда қонақта болған белгілі жазушы, Қазақстан Жазушылар одағы басқармасының мүшесі, филология ғылымының докторы Нұрдәулет Ақыш. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше ағайын.